Ел президенті биылғы жылды балаларға арнап, оларды барынша қолдау керектігін айтқан болатын. Ең алдымен балалардың бос уақытын тиімді пайдаланып, өнер білімге баулуды. Жолға қою керектігіне баса назар аударуымыз керек деген еді. Бүгінде ел ішінде президент пәрменін жіті назарға алып, оны қап қадірінші орындап жүрген жандар жетерлік. Мұндай кісілер Шу ауданында бар. Сюжет көріңіз. Бала бойына ізгіліктің дәнін сеуіп, ұлттық өнерімізді насихаттап жүрген жанның бірі Айнұр Мәлік. Оның арналатты өнер мектебін ашып, шәкірт тәрбиелеп отырғанына жылға жуықтады. Әдемі әуенді мың бұралған қимыл қозғалыспен үйлестіре білген Айнұр Қытайдағы Шыңжан өнер институтын және би режиссерлік Пекин ұлттар университетін тәмамдап, жоғары дәрежелі биші деген атақ алған. Ол 2008 жылы Шыңжанда өткен қазақ арулары арасында жеңімпаз атанды. Ал 2015 жылы түрлі ұлттар арасындағы дәстүрлі би байқауын қара жорға биін билеп, алтыннан алқа тағат. Қазіргі таңда ол елге оралып, осындағы қандас бауырларына би өнерінің қыр-сырын үйретуде. Туған жеріме осы қазақтың ұлттық биін, дәстүрлі биін қазақ еліме, қазақ жеріме, қазақ ұрпақтарына жетілдіру үшін осы жаққа келіп, осы өнерді қазақ балаларына үйретіп жатырмын. Бұл концертімізде балалардың бір жылдық үйренген деңгейі бүгінгі сахнада бағаланды. Бұл жерде аудан басшыларына және мәдениет саласына барлығына көп-көп рахмет айтамын. Айнұрдың өнер мектебінде бүгінгі таңда 100-ге жуық бала бар. Олар би өнерінен көптеген байқауларда топ жарып жүр. Қазақ билерін нақышына келтіре орындайтын өнерпаз Шу аудандық мәдениет үйінде би менің өмірім атты есеп беру кешін өткізді. Кешке келген қонақтар қазақ би өнерінің тамашалығына тамсанып, таңырқай тамашалады. Қытай Халық Республикасының мемлекеттік жоғары дәрежелі педагог, хореографы әрі алтын медаль иегері Айнұр Мәлік ханымның арнау би студиясы жыл ішінде жемісті жұмыс атқарып келе жатқандардың барлықтарын жақсы білесіздер. Жасөспірімдерді әрі спорт, әрі өнер саналатын биге баулып, бос уақыттарын тиімді өткізуге үлкен үлес қосып жүр. Сонымен қатар аудандық шараларға би студиясының талантты шәкірттері шырай беріп жүр десек те қателеспейміз. Республикалық деңгейде топ жарып жүргенін де біз жақсы білеміз. Осы сәтті пайдалана отырып, би студиясына толағай табыс, шығармашылық шабыт тілеймін. Қазақтың дәстүрлі би өнерін мың құбылтып жеткізген бишіге аудан әкімінің құрмет грамотасы табысталды. Бұл кеште арнал би тобының жеткіншектері де алғыс хаттармен марапатталды. Кеш келген қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйлай білді. Тау бесіктен жер бесікке дейінгі ғұмыры әнмен, жырмен, күймен, бимен өрілген қазақ халқының өнерден кенде еместігі бүгінгі арнал студиясының концертінен аңғардық. Мен осы қызымды би студиясына бергеніме бір айға жуық уақыт болды. Қытай Халық Республикасынан келген Айнұр Мәлік атты биші қандасымыз бір айдың ішінде қызымызды жоғарғы дәрежеде дайындап, міне сахна төріне биін өнерін көрсетуге шығарып отыр. Ата-ана ретінде біз осы барлық Шу тұрғындарының атынан алғысымыз шексіз. Лаура Әбдіқадырқызы, Жұмахан Төлеуұлы, Жамбыл Ньюс.